12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде дін және дәстүр хабары. Бүгін біз жат ағымдардың ықпалынан сақтану туралы әңгіме өрбітпекпіз. Ал тақырыпты тарқатып беретін мейманымыз қалалық дін мәселелері және қоғам мен байланыс орталығының теологы Әділжан Ұзақбай. Хош келдіңіз. Хош көрдік. Әділжан Берікбайұлы, жалпы алдымен жат ағымның жетегіне көбіне қай жастағы адамдар еретінін білсек. Енді ең бірінші бізге деструктивті діни ағым, жат ағым, яғни қазақшылап айтқанда, және де негізгі діннен қандай айырмашылығы бар екенін түсініп алған жөн болар. Көпшілігі осы нәрсені айыра білмейді. Яғни дін деген уақытта жат ағым деген сияқты түсінікпен жүреді көпшілік бізде. Дін дейтін жалпы әлемдік діндер, буддизм, христиан және мұсылмандық, ислам діні барлығы да татулыққа, бірлікке, достыққа, мейірімділікке шақырады әлбетте. Осы діндерден бөлініп шыққан түрлі деструктивті топтар, ағымдар бар. Енді сауалыңызға байланысты, жалпы қандай жас ерекшелігі бар дегенде, менің өзімнің ойымша, өзімнің тәжірибемнің барысында түрлі адамдармен жұмыс жасауға жасадық, кездестік, сөйлестік. Бұлай қарасақ, көпшілігі әлбетте жастар. Статистика бойынша 18-35 жас аралығы, 18-35 жас аралығы осы топтағы азамат-азаматшылар көп жағдайда осы деструктивті ағымдарға кіріп кетіп жатады. Бірақ енді жаңағы өзімнің тәжірибемнің барысында үлкен жастағы, үлкен кісілермен де жұмыс жасап, олардың да түрлі идеологиялардың ықпалына түсіп кетіп жатқандарын байқаймыз. Ол жастар 50-60-та да 70 жастағы да болған, тіпті қарт кезінде де сол деструктивті топтарға кіріп кеткен жағдайлар да болып жатады. Яғни бұл жерде түсінетін нәрсе, белгілі бір жас ерекшелігі жоқ. Бұл идеология адамның тек қана жастарды жаңағыдай азғыру өзінің қатарына түсіреді. Тек қана осы топтағы азаматтарды емес, жаңа айтылғандай жастарды ғана емес, контингент айтып отқандай топ, олар түрлі жастағы азаматтарды түсіре береді. Енді жаңа айтып отқандай, бізде көпшілігі жастар. Жастар саналары таза, тереңірек ойламайды, жаңағы критикалық ойлары дамымаған, айтылған нәрсеге көп жағдайда сеніп қалып жатады. Яғни жастарды вербовкалау, алдау өте жеңіл. Сол себепті жастар көп түседі осы топтарға. Енді үлкен жастағы кісілерде, әлбетте айтқандай, жаңағы оларды да түсіріп жатады, оларға да бір өзіндік айла тәсілдері. Мүмкін ораторлық әдемі сөздерімен мүмкін өзінің қатарына түсіріп жатады шығар. Кей жағдайда жаңағы жас ерекшелігі үлкен кісілердің өздері де біле тұра сол топтарға түсіп кетіп жатады. Яғни мен жасарымды жасадым, үлкен кісімін, маған не болады дегенде қылып, яғни мен өзіме керектімді алып жатырмын ғой деген сияқты түсінікпен жүреді көп жағдайда. Енді бізде жаңағы байқайтынымыз, мектеп жасындағы оқушылар, колледж, университет осы топтағы азамат-азаматшалар өте көп жағдайда түсіп жатады. Яғни басты проблема жастар біздегі осы қазіргі таңда. Түсінікті. Мектеп жасындағы оқушылармен олар қалай байланыс орнатады? Не дегенмен мектептегі әрбір оқушы ата-ананың бақылауында, мұғалімнің бақылауында емес пе? Иә, дұрыс, ол да бар. Бірақ барлық ата-ана толыққандай өзінің баласын әргіз бақылап, қарап отыруға барлығында бірдей мүмкіншілік бола бермейді. Таңнан атысы кештің батысына дейін жұмыста болатын ата-аналар бар. Яғни әлбетте осы кезде ол деструктивті ағымға түспесе де, ол бала көп жағдайда өзге топтағы жаңағы бұзақы балдардың тобымен жүруі де мүмкін. Мысалға қазіргі таңда мынандай түсінік қалыптасып келе жатыр. Қазіргі жастарды, балаларды смартфон тәрбиелейді. Яғни ата-ана көп жағдайда халықпен, ел жұртпен кездескен кезде ата-аналардың өздері де айтып жатады: біздің уақытымыз жоқ бала тәрбиелеуге. Әлбетте олар мектептен кейінгі, мектепте жақсы, мектепте қарар, оның қауіпсіздігіне, баланың оқуына, сабағына мұғалімі қарар. Ал мектептен тыс уақытта балаға кім қарайды деген сияқты сауал туады. Сол сияқты осындай жағдайда қараусыз қалған балаларды әлбетте осындай босып жүрген, немен айналысарын білмейтін балдарды әлбетте осындай топтарға жаңағы жат ағымдар жеңіл түрде түсіреді. Мысалға біз байқап жатамыз, қала көлемінде де жаңағы жастар қалай түседі, не себепті деген уақытта жастар бұл жағдайда енді
қызығатындары бар, спортқа қызыға түрлі ермелерге барғысы келеді. Осы қазіргі таңда түрлі деструктивті ағымдар осы қала көлемінде тегін жаңағы үйірмелер ашып жатады. Гитара, домбыра, ағылшын тілі, түрлі курстар, шетелді курстар. Әлбетте, деструктивті ағымдар, жат ағымдар ешқашанда алғашқы кезде дінді уағыздап, веровкамен айналыспайды. Олар адамдың өзін қатарына тартып, жақын дос болып, яғни оның көңіліне ешқандай күмән келтірмес үшін өзімен дос болады. Яғни қиындығы болса көмектеседі. Кейін артын келе, араға статистика бойынша, яғни біздің специалистердің айтуы бойынша, 3-6 айдан кейін оған жаңағыдай өзінің ұстанатын жаңағы идеологиясын жемендеп түсіндіре бастайды. Яғни онда да аз дозадан бірден мынау арам, мынау дұрыс емес деген нәрсе айтылмайды ол топтарда. Айтып отқандай, жастар осыған сеніп, ықпалына түскеннен кейін ол топтардан шыға алмай жатады. Яғни сенімге кіреді, кемі үш ай күтеді. Иә, әлбетте. Енді бұл көбіне көп таралған осындай бір жаңағы тактика деп айтсақ та болады. Өзіндік олардың да жұмыс жасаған кезде. Немесе кейбір адамдарға бұл нәрсе тіпті белгілі бір уақыт қажет емес, 5 минуттың ішінде де. Адамның әр отбасыда, әр адамда өзіндік проблемасы бар. Қиындық болады біреуде, ақшалай қаражат жағынан қиындық, біреудің отбасында қиындық. Адам әркез табиғатында солай, бір қамқоршы болатын. Менің сөзімді естісінші, мені білсінші, мені мойындасынша деген сенімен жүреді. Яғни авторитетті талап ететін бір адамдар болады. Сол кезде осы топтар, жаңағы ағымдар, деструктивті топтар, ол сіздің қалаған нәрсеңізге, сіз не сұрайсыз, соған барлығын бере алады. Яғни сіздің ата-анаңыз бере алмаған нәрсені, ол жаңағы айтып отқан деструктивті топтар. Сіздің жаңағы авторитетіңіз, абыройыңыз болмаса, ол сізге абыройды да беруі мүмкін. Сіздің қаражатыңыз, жаңағы финансовый, жаңағы қаражатыңыз қиындық болса, ол сізге көмек береді. Бірақ біздің бір түсінетін нәрсеміз бар, ол берген нәрсенің қайтарымы бар. Сізден әлбетте бір нәрсені талап етеді уақыт өте келе. Ол енді түрлі миссия болуы мүмкін, бір нәрсені. Немесе бұл бір құдды бір пирамида сияқты, өзіңнің артына біреуді ерту, алып келу деген сияқты түсінік бар. Түсінікті. Жат ағым дегеннен деструктивті діни ағым деп айтып жатсыз. Жалпы елімізде қанша деструктивті діни ағым тіркелген? Енді бізде тіркелгені және тіркелмегені дегендей жаңағы деструктивті ағымдардың белгілі бір санын айтып жету, ол өте күрделі, қиын. Енді біз айта кететін нәрсе, деструктивті ағымдар ол бір өзіндік бір құдды бір вирусқа ұқсайды. Мысалға, сол олардың да мутация дейтін түсінік бар. Қандай да бір ағым өзінің аудиториясын адам толтыра алмауы, немесе жоқ болып кету қаупі бар. Сол себепті немесе басқа бір ағымдармен бірігіп кетуі мүмкін бар. Немесе атын өзгертуі мүмкін. Сол сияқты бұларда әлбетте заманның талабына қалай қоғамда болып жатқан оқиғалар байланысты бұларда өзгеріп отырады. Белгілі бір ағымдар, мысалға тарихқа қараса, қандай да бір ағымдар жоқ болып кеткен. Сол сияқты енді бұл да енді бір белгілі бір санын елімізде қандай бір ағымдар бар, нақты саны деп айту ол әлбетте бұл қиын күрделі нәрсе. Енді жоғарғы соттың үкімімен Қазақстанда жаңағы 23 діни организацияның жаңа жұмысына тоқтау қойылған. Яғни олардың Қазақстанда өзінің жұмысын жасауға болмайды. Әлбетте, енді олардың көпшілігі ислами бағыттағы танылған жаңағы ағымдар, топтар олар бар. Ал енді жаңағы айтатын болсақ, бізде Қазақстанда тіркелген өзінің жұмысын жасауға рұқсат етілген 18 жаңағы конфессия бар. Олардың ішінде жаңағы мұсылмандық, христиандық, олардың ішінде жаңағы христианның бағыттары бар. Олар да өзімен бірге осы Қазақстан несінде территориясында жұмыс жасауда. Иудаизмнің бағыты бойынша осы бізде шіркеулер дегендей бар, иә. Буддизмнің несі де жұмыстарын жасап жатыр. Жаңа айтқан сауалыңыз бойынша енді бір белгілі бір нақты санын айту ол әлбетте өте қиын. Дегенмен тіркеліп тұрғаны 23. Тіркелген, яғни рұқсат етілмеген, осы Қазақстан территориясына рұқсат етілмеген, жұмысына тосқауыл қойылған 23 жаңағы діни организация айтылады. Түсінікті. Бұл 23-тің ішінде де кеңінен таралған, етегін кең жайғандар болады ғой, адамдарды өз қатарына көбірек тартып. Нақты қай топтардың, қай ағымдардың жетегіне ергендер көп біздің елімізде, әсіресе осы Ақтөбе облысында? Енді бұл сауал әлбетте күрделі, бұл статистика дейтін нәрсе бар. Қанша ағымға осы идеологияның артынан еруші белгілі, әлбетте өзіндік саны болады. Енді бір жылдары өзіміздің осы қала төңірегінде де белгілі бір ағым естігендері бар. Мысалға таблиғ жамағаты дегенде, сол топтар мысалға
бір уақыттарда өте көп таралған еді. Яғни олар тек жалғыз біздің өзіміздің облысымызда емес, өзге өңірлерде де, мысалға, ел аралап, жаңа дағуат деп айтатын түсінік бар, уағыздап, түсіндіріп, ел аралап жүретін сол топтарды енді кезінде айтқанда популярны болған еді, иә, кезінде ол қазіргі таңда енді рұқсаты берілмейді, ол жұмыс жаңа айтылғандай тіркелген, рұқсат етілмеген топтардың қатарында. Енді көп, олардың ішінде түрлі жаңа айтқандай ағымдар бар, терроризм, экстремизмді насихаттайтын, мысалға ашықтан ашық, ол жаңағыдай қан төгу, бұзақылық деген нәрселерді, әлбетте ондай топтарда бар олардың ішінде рұқсат етілмеген. Әлбетте олардың жұмысы анықталған кезде бірден жаңа тосқауылдар қойылды. Енді жаңа айтқандай, соңғы көп естіген ағымдарымыздың көпшіліктің естіген ағымдары, сол жаңа айтқандай таблиғ жамағат деген сол ағымдар болған еді кезінде. Түсінікті, терроризм, экстремизм деп айтып қалдыңыз ғой сөз арасында. Көпшілік осы екі сөздің айырмасын білмей жатады, синонимді сөздер деп жатады. Терроризм мен экстремизмнің айырмасы қандай, осыны айтып беріңізші. Енді терроризм енді бір түсінік өзіндік терминдік мағынасы бар, иә, үрей, қорқыныш, шақырту, енді жаңа террорлық ұйымдар деп айтып жатады ғой. Жаңағыдай қорқыныш сыйлау, үрей сыйлау деген сияқты мағынада келеді. Енді бір экстремизм, терроризмді бір қатты бір үлкенде бір айырмашылығын байқау мүмкін емес. Негізінде екеуі де әлбетте бір қорқыныш сыйлайтын ұғымдар. Енді біздегі жаңағы экстремистік, террористік ұйымдар деген нақты бірге айтылып жатады, осы мысалы топтар деп айтылып жатады. Сондықтан бұлардың бір әлбетте ол жаңағы біздің дәстүрлі дінге әлбетте оған қарсы сөз негізінде осы айтылып отқан нәрселер. Түсінікті, дәстүрлі дін деп қалдыңыз. Жалпы дәстүрлі дін дегенде кейбір жандарда сұрақ туындап жатады, яғни ислам тек қана бір, оны әрбір халық өзіне бейімдеп алуға, өзінің дәстүріне икемдеуіне болмайды деп жатады. Дәстүрлі дін дегенді қалай дұрыс түсінуге болады? Енді көпшілік арасында сауал туып жатады. Ислам дейтін дін бар, дәстүрлі дін дейтін дін бар. Сонда бұл екі нәрсе ме, екі түрлі дін ба? Не нәрсені уағыздайды деген сияқты түсініп жатады. Енді біз қазақ халқы өзі сан ғасырлық салтымыз бар, дәстүріміз бар, діліміз бар деген сияқты сол салт дәстүрімізбен бірге қайнап, бірге матасап байланысқан ол дініміз әлбетте. Шариғат деген уақытта біз салт дәстүрімізді ысырып қоя алмаймыз. Немесе салт дәстүр деген уақытта әлбетте ол жаңа шариғатпен екеуі бір-біріне байланысты. Бұл жерде дәстүрлі дін дегеніміз әлбетте ол жаңағы айтылған шариғат пен діннің жаңағы дәстүрдің бірге байланысуы, бірге өсуі, дамуы деген нәрсені айтып жатамыз. Яғни біз дәстүрлі дін деп осы айтып жатамыз, көпшілік жерде айтып жатамыз, осыны уағыздап түсіндіріп жатады. Мысалға дін қызметкерлері сондағы бұл дін деген уақытта тек қана біз жаңағы дінді ғана айта бермей, жаңағы Құранда не айтылды дегенмен онымен қоса бізде жаңағы өзіміздің зиялыларымыздың біздің осыған қатысты салтымызда, дәстүрімізде не айтты деген сияқты қылып, біз дін жаңағы айтып отқан уағыздаумен қатар дәстүрімізді де уағыздаймыз әлбетте, ділімізді де уағыздаймыз, сонымен салт дәстүрімізді уағыздаймыз. Сол екеуі негізінде ислам дінінде, дәстүр дінінде ол бір нәрсе. Бір нәрсе. Яғни бір тұтас ұғым. Бір тұтас ұғым. Түсінікті. Енді жат ағымдармен, жалпы деструктивті діни ағымдармен қандай күрес жүргізіліп жатқанын білсек. Көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Қала төңірегінде де, облыс төңірегінде де, мына реабилитация, оңалту бағытында да айналысып жатқан жұмыстарымыз бар. Олар жаңағы белгілі мемлекеттік емес жаңағы ұйымдар осы бағытта өздерінің қатарында жаңағы білікті, білімді мамандармен бірге осы жаңағы халық арасында немесе деструктивті діни ағымдардан жапа шеккен азаматшылармен жұмыс жасап, оларға түсіндіріп жұмыстарын жасап жатыр. Енді ол сол тұлғалармен жақын жұмыс жасап жатыр. Мысалға енді біздер мысалға дүйім жұрт көпшіліктің арасында осы деструктивті діни ағымдармен сақ болыңыздар дегендей қылып ондай да жұмыстар жасалып жатыр. Мысалы қарасаңыз телевидение, теледидарда да айтылып жатыр, газеттерден де айтылып жатыр, журналдардан да шығып жатыр, мақалалар шығып жатыр, түнде түрлі әлеуметтік желілерде де көптеу жұмыстар жасалып жатыр. Сақ болыңыздар, сондай абай болыңыздар, сол идеологияға еніп кетпеңіздер, сеніп қалмаңыздар деген сияқты жұмыстар, яғни жан жақты бағытта жұмыстар жасалып жатыр. Тек қана оңалту бағытында емес, алдын алу бағытында да жұмыс жасап жатыр. Мысалға әлбетте жаңа айтқандай реабилитация жұмыстары өте күрделі, ауыр, яғни оны кейін оны дәстүрлі жолға, дұрыс жолға түсіру өте қиын. Әлбетте адам баласы ол бір процессор емес, бір программа емес, оны қайта өшіріп қайта өңдеп орнатуға. Сондықтан әлбетте күрделі процесс, күрделі жұмыс,
біздің осы салада білікті мамандарын айту ойынша, деструктивті идеологиядан қайтару жұмысының өзі бірнеше жылдарға созылады. Ал енді жаңа айтқандай, идеологияға түсіруге белгілі бір уақыт 3, жаңа айтқандай 6 ай жеткілікті. Сонда енді бұл өте күрделі процесс. Бірақ енді айтқандай, жұмыстар жасалып жатыр, нәтиже де бар, әлбетте. Алдағы уақытта ол жұмыстар да жасалады, жалғаса береді. Түсінікті, мына бір ақпаратыңыз қызық болды. Жат ағымның жетегіне еріп кету үшін бірнеше ай, одан қайтадан дәстүрлі жолға келу үшін бірнеше жыл керек, иә? Ендеше бұл оңалту жұмыстарының қалай жүзеге асатынын білсек, кішкене тоқталсаңыз, тек қана сөйлесу түрінде жүзеге аса ма, әлде бір кітаптармен дәлелдер келтіресіздер ме, осы жайлы айтсаңыз? Иә, бұның өзіндік әдіс тәсілдері бар. Сөйлеу, түсіндіру, сөзбен ғана түсіндіріп, ол әлбетте жеткіліксіз. Ол адамға өзіндік бір қамқор болу керек. Ол кісі енді былай айтқанда қарасақ, медицина тұрғысында енді айтатын болса, бұл ауруға шалдыққан адам. Яғни ол адамды әлбетте әргез қамқорлық талап етеді. Ол кісінің жанында болу, әргез оның халін сұрау, оған түсіндіру, жеткізу, әргез оған жаңағы айтқандай қарсы вирусқа қарсы бір нәрсе айтып отыру, түсіндіру. Және де ол бізде жаңағы сөйлесіп қоюдан басқа түрлі шаралар бар. Мысалға шараларға тарту. Оны жаңа өзінің қалыптасқан жаңа өзінің сол идеологиядан уланған ортасына шығарып, оны дұрыс қоғамға, дұрыс адамдардың ортасына жүргізу, яғни түрлі шараларға тарту. Мысалға интеллектуалды ойындарға, жарыстарға, спорттық шараларға, яғни оның өзінің жаңағы тұнжыраған өзінің ортасынан, яғни қатқылы өзінің жаңа ұстанатын ортасынан идеологиясын дұрыс шығаруға тырысамыз біздер. Сонымен оларды енді әлбетте енді нәтиже бар. Кей жағдайда ол аз болуы мүмкін ол жұмыстар, яғни оның қаншалықты ол жаңа идеологиядан уланғанына байланысты, яғни ол мүмкін көп жылдарды талап етуі мүмкін, яғни ол 1-2-3 күнде шешілетін жұмыс емес. Дегенмен сол жат ағымнан дәстүрлі дінге қайта оралған жандарды көрдіңіз бе, куәгері болдыңыз ба? Әлбетте, бұл көріп жатырмыз. Келеді адамдар өзінің болған оқиғасын қалайша түскендігін. Жаңа айтқандай, бұл деструктивті ағымдар, топтар түрлі өзіндік тактикалары бар. Біреу қаражат арқылы көмек беруі мүмкін, біреу қаражат емес, психикалық жәрдем беруі мүмкін, иә, немесе сол кезге келген адамдар айтып жатады, осындай болған оқиға, отбасында жаңағыдай бір кикілжіңдер, осындай қателіктер болған кезде түскен едім дегендей қылып айтады. Немесе мысалға жаңа айтқандай, отандастарымыздың жаңа кетіп қалған, Сирияға кетіп қалғандар, иә, мысалға бала шағасымен қайтып келгенде олардың өздері де түсініп жатады, негізгі айтылған нәрсемен ол жақтағы уәде беріліп, осындай болады деген нәрсеге біз сенген едік, қателесіп барған едік. Келген уақытта бұл өзіміздің қоғамымыз жақсы екен, осы ұстанған өзіміздің зайырлы қоғам, өзіміздікі негізі дұрыс екен ғой дегенде қылып түсінікпен келіп жатады, яғни қателіктерін мойындап жатады. Олармен істеліп жатқан жұмыстарымыз бар. Енді айта кететін нәрсе, мысалға жаңа деструктивті топтар, олар өзінің қатарында түскен адамдарды әлбетте ешқашан еш жерге жібергісі келмейді. Өзін ұстанған жаңағы топтағы осы азаматтар мейлінше көбейгенін қалайды, әлбетте азайғанын қаламайды. Яғни біздің жасап жатқан жұмысымызға қарсы кедергі болатын түрлі топта азаматтар бар. Яғни жоқ, ол сіздің жаңағы өзін ұстанатын жаңағы топтармен, достармен зона комфорта дейді, яғни комфорттан шығарғысы келмейді. Немесе деструктивті ағымды қолдау бергеннен кейін жаңағы қаражатыне қолдау бергеннен, сіз бізді тастап бара жатсыз ба деген сияқты, яғни анау кісінің ойына күмән, қорқыныш сыйлатуы мүмкін, айтуы мүмкін, е, сіз неге, біз сізге жәрдем бердік, көмек бердік, қалайша сен бізді тастап кетесің деген сияқты, сол сезіммен кейбір адамдар өмір үшін кете алмай шыға алмай жатады сол топтардан. Яғни бірақ өзінің қателігін түсінгенмен де өзінің өмір үшін қорқатын адамдар бар, сол себепті олар сол ортада жүре береді. Яғни біз саған қиын кезде көмектестік, енді жағдайың түзелгеннен кейін сенің бізді тастап кетуіңе болмайды деген түсінік қой. Әлбетте, әлбетте. Түсінікті. Енді жаңа оңалту жұмыстары туралы айтып жатырмыз. Бұлар жат ағымға кіріп кеткеннен кейін қайтадан дәстүрлі дінге қайта оралту процесі. Енді біз жалпы осы жат ағымға жоламас үшін, түбегейлі бұл жат ағымдардан бас тарту үшін, олардан сақтану үшін не істеу керек екенімізді білсек, сақтану жолдары қандай? Сақтану жолдары сол айтылған жаңағы түрлі идеологияға, ағымдарға кіріп кетпес үшін түрлі әдіс тәсілдері бар. Жаңағы айтқандай, мысалға көпшілік қазіргі дәуір, заманымыз интернет дәуірі, технология дәуірі, мысалға көп жағдайда байқасаңыз, бұрынғыдай осыдан 15-20 жылға алдын болған дінді уағыздаушы жаңағы
олдскульдық метод дейді ғой, ескі школының, ескі мектептің методы, яғни көшеге шығып бүктеме тарату стратегиялық объектілер, мысалға вокзал, автовокзал, немесе тағы да басқа жерлерде бұрын соңда болатын еді. Яғни бүктеме тарату, көше аралап жүретінде, уағыздап жүретінде. Қазіргі таңда бұл түрлі жаңағы айтқанда ағым мүшелері қазіргі таңда олай жұмыс жасамайды. Көпшілігі әлеуметтік желі арқылы жұмыс жасайды. Яғни көпшілігі шетелде отырып жұмыс жасай береді. Яғни қазіргі таңда осындай бізде проблемалар бар. Енді қазіргі таңда жастарға айтатынымыз, көшеде айтып жұмысын жасайтын миссионерлік топтар әлбетте бар, олар әлігінге дейін бар. Бірақ көпшілігі 90%-ға десек те болады. Олар жаңағы интернет арқылы, интернет кеңістігінде жұмысын жасайды. Интернетте сақ болу керек. Әлеуметтік желідегі түрлі каналдарға подписка жасамау керек. Яғни қандай да бір сізге діни бағыттағы жаңағы топ болса, сіз оны білікті жаңа білім мамандарынан сұрау керек. Яғни ол дінтанушы, теолог немесе жаңа айтқандай шіркеуде жұмыс жасайтын мамандар ба, егер де христиандық бағытта біріне қызық болса, сіз ол мамандарынан сұрау керек. Осы топқа тіркелген дұрыс па, бұрыс па дегендей, осындай бір алдын ала бір сақтық шараларын жасау керек. Және де жаңа айтқандай көшеде кездескен уақытта түрлі жағдайлар болып жатады. Шоколад берді дейді, ақша берді деп жатады, сол кезде бас тартқан жақсы. Әлбетте айту керек. Бұл нәрсе мен үшін қызық емес. Әлбетте жұмсақ түрде немесе жаңағыдай айтуға болады. Полиция қызметкерін шақырам деген сияқты, немесе сізге мәжбүрлеп жатқан жағдай болып жатса, сондықтан осы нәрселерден сақ болу керек. Әлеуметтік желі және де көшеде басқа енді проблема жоқ негізінде. Қазіргі таңда проблема осы біздегі әлеуметтік желі. Түсінікті. Біз енді дәстүрлі дінге тоқталмай қояйық бұл тұста. Жат ағымдарды айтайық. Әр түрлі жат ағымдардың өзінің насихаттайтын бір дүниелері бар, ережелері бар, талаптары бар. Осы жат ағым өкілдерінің арасында өз ара кикілжіңдер, талас тартыстар болып тұра ма? Енді жаңағы айтқандай өзі деструктор деген сөздің өзі латын тілінен аударған уақытта ол енді бір дүрбелең, бір келеңсіздіктерді шығару. Енді деструктивті діни ағым деген өзі айтқанда сол ағым жаңағыдай бір келеңсіздіктер, бір бірегейлікті бұзатын, тұтастықты бұзатын осы топтар, иә, мысалға. Енді ол жаңағы айтқандай, бұл топ араларында мысалға ислами бағыттағы жаңағы деструктивті ағымдар болсын, бір біз байқайтынымыз таңғаларлық нәрсе, ол топтар өзге өзі сияқты жаңағы дәстүрлі дінге қарсы келген топтарға өзі оларға да қарсы болады. Яғни өз араларында кекілжің бар, бір бірін мойындамайды. Яғни олар бір бірін тіпті жаңағыдай адасқандар, адасушы топтар деген сияқты бір нәрсемен айыптайды. Яғни олардың арасында осы проблемалы. Бір бірінің арасында бұл қолдау, құрметтейтін нәрсе жоқ. Яғни мысалға айтатын болсақ, біздер дәстүрлі дін дейміз, ханафи мазхабы деп айтамыз. Әлемде өзі төрт мазхаб бар. Ханафи жасы үлкен жағынан, жаңағы арна лисушілерінің жаны саны жағынан ханафи мазхабы ең үлкен, одан кейін шафиғи мазхабы, мәлики және ханбали дейтін төрт мазхаб бар. Біз осы төрт мазхаб, олар әлбетте әртүрлі елді мекендерінде орналасқан. Біздің Орта Азия ханафи мазхабы болады, араб елдерінің кейбір бір екі елі ханафи мазхабын ұстанады, шафиғи дейтін мазхаб бар, мына Қауқаз елдері, мысалға ханбали мазхабы бар, және де мәлики дейтін мазхаб бар, мына солтүстік Африка елдері. Бірақ біз төрт мазхаб болсақ та әр жерде орналаса барлығымыз бір бірімізге құрметпен қараймыз. Біз сол өңірге баратын болсақ, жалпы мен сол жаңа айтқанда солтүстік Африкаға баратын болсам, мен сол елдің жаңағы ұстанатын мәлики мазхабын құрметтеу керекпін. Мен әлбетте мен өзімнің жаңағы мазхабымды айтпау керекпін. Сол себепті олардың барлығы да негізі бір негізде татулыққа, достыққа шақырады. Осы жерде біз бір бірімізге құрмет бар. Ал енді деструктивті ағымдардың арасында өкінішке олардың арасында жаңағыдай бір біріне деген сыйластық, құрметтік жоқ. Яғни бір бірін айыптайды, адасқан топтар деп деген сияқты кінәраттарын бір біріне істейді, тағады. Яғни дәстүрлі дінді ұстанушының бір белгісі оның өзге де дін ұстанушыларға құрметпен қарауы, олардың көзқарасына сыйластықпен қарауы ғой. Иә, әлбетте біздер енді мына тіпті жаңа айтқанда бұл толеранттылық бұл өзге дін өкілдері, христиан, буддизм, немесе иудаизм болсын, қандай бізде айтылғанда 18 конфессия бар Қазақстан тіркелген, барлығынан да біздер бірге құрметпен қараймыз. Әлбетте басты мақсат не? Бірлік, татулық, достық. Осы нәрсені ағыздап насихаттағасын, әлбетте олардың барлығына құрметпен қараймыз. Ал жаңағы айтқан деструктивті ағымдарға әлбетте біз оларға қарсымыз. Негізгі жаңа айтқандай әлемдік діндердің барлығы да негізі бір нәрсеге шақырады: халық игілігі үшін, достық үшін, татулық үшін. Түсінікті. Енді теолог ретінде мына бір жайға қатысты пікіріңізді білгім келеді. Кеше әлеуметтік желіде бір адамның екінші адамды намаз үстінде ұрған видеосы тарады, қоғамның қызу талқысына түсіп жатыр. Жалпы мұндай құлшылық етушілер арасында, мешіт жамағат арасындағы кикілжіңдер неден туындайды көбіне? Енді
Айтатын нәрсе, біз өзіміз айтатқандай, өзіміздің ұстанатын ханафи мазхабымыз дейміз, ол жөнде көп айтылып жатыр. Біздің өзімізде діни бірлестіктерінің өзі 3818, оның мына 2635 саны исламдық, яғни бірлестіктер, жаңа құлшылық орындары да бар, мысалға бізде осы көпшілік ұстанатын ханафи мазхабы дедік. Айтылып та жатыр. Әр мешітте жаңа құлшылық орындарда айтылып жатыр, оның имамы да, молдасы да, барлығы да осында белгілі бір қалыптасқан тәртіп бар. Ханафи мазхабымен оқыңыздар, имамға бағыныңыздар, яғни бағынуға жаңағыдай тәртіпке бағынған құл болмайды дегенде ол айтылып жатады. Енді бұл мұндай оқиғаның осындай орын алуы әлбетте бұл дейтін бір үлкен бір надандық. Бұл енді ашумен, ызамен әлбетте еш нәрсеге жете алмаймыз. Бұл болған жағдайға байланысты әлбетте өзі діннің өзі айтамыз ғой, енді көркем мінез дегенде айтамыз, бір-бірімізге сабырлық нәрседе, ал бұл істеген нәрсе әлбетте ол жаңа айтқанда намаз үстінде бұл үлкен құрметсіздік болып танылады. Енді не де болса төбелеске әлбетте мейлінше әлбетте ол нәрсеге бармау керекпіз, апармау керекпіз. Жаңағыда болған оқиға әлбетте өкінішті. Мұндай оқиғалар әлбетте қайталанбасын дейміз. Енді мүмкін білместікпен істеді ме, білмей қалды ма, біреуін енді қайсы бір неге де жаңағыдай айтып, жаңа бұл жаман істеді, дұрыс емес деп айтуға да болмайды. Бірақ енді негізі бұл үлкен бір өкінішке олай мұсылман несі үшін, қоғамы үшін, қоғамға бұл үлкен бір үлкен қызу талқыда түсіп жатыр ғой, айтып жатыр осындай мұсылмандық осы нәрсеге үйрете ме деген сияқты, иә осы дін деген осы нәрсе ме деген сияқты, сіз айтқан шариғат осы ма дегендей қылып сондай өкінішке орай сондай әңгімелер де болып жатыр. Түсінікті. Яғни екеуін де ақтай алмаймыз ғой бұл тұста. Иә, әлбетте бұл енді қиын жағдай, енді әлбетте айтуға енді бұл екеуінікі де дұрыс емес деп ойлар едім. Түсінікті. Сіздердің орталықтың бір бағыты қоғаммен байланыс, осы қоғаммен байланыс бағытында атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталсақ. Қоғаммен кездесу, мына жұмыстарымыз өте көп. Біздің өзіміздің білім мекемелерімен келісілген өзіміздің жаңағы меморандумдар мен келісімдеріміз бар, иә ол дейтін көп бағытты жұмыстар жасаймыз. Айтқандай, біздің ең бірінші бағытымыз осы жастардың аманшылығы, жастардың жаңағы түрлі топтарға, ағымдарға түспеуі. Сол сияқты мына осы біздің негізгі контингентіміз ол жастар. Оқу ордалары жаңа айтқандай, иә олармен кездесіп сөйлесіп түсіндіріп жатамыз. Тек қана дінді емес, жаңағы салт дәстүрді, өзіміздің жаңағы зайырлық деген сияқты нәрсені түсіндіріп жатамыз. Жаңа айтқандай, жастар, орта жастағы буындармен де кездесіп жатамыз. Жұмыс орындары, көпшілік шоғырланатын жерлер, базарларда, сауда орталықтарында, мына стратегиялық объектілер, вокзал, көпшілік адамдар жиналатын жері, әуежайларда да әлбетте біздер өзіміз жұмыс жасап жатамыз. Яғни мына қауіпсіздік жағынан қызмет ететін салаларға да, оларға да түсіндіріп, осындай қауіптің бар екенін, сақ болуын, оларда күннен күнге ақпараттар жаңаланып жатады, жаңағыдай бір оқиға болып жатады. Мұндай топтарға, қандай да бір топ өзін жаңағыдай кеңінен жұмыс жасап жатса, олардың қауіпін түсіндіріп, әлемде болып жатқан оқиғаларды да тіпті түсіндіріп жатамыз. Осындай болған оқиғалар бізде болмаса да, ол бізге де қауіпі бар деген сияқты, осы нәрседе сақ болсын деген сияқты түрлі семинарлар өткізіп отырамыз. Мына оқу ордаларында істейтін, тәрбие саласында жұмыс жасайтын психологтарға да біздер көбірек осыларға түсіндірме жұмыстарын жасап жатамыз. Олардың да білсін, әлбетте балалармен жұмыс жасағасын, олар да осындай белгілерін біліп жүрсін, сақ болсын деген сияқты айтып жатамыз. Жалпы қоғамда қай сала болсын, барлығына да жұмыс жасап отырамыз. Яғни тіпті мына осы абақтыда жазасын өтеушілерге де әлбетте олармен де жұмыс жасайтын, олар жаңа түзету мекемесіне отырғандармен де тіпті жұмыс бар. Яғни олармен де жұмыс жасалады. Көп жұмыстарымыз, көпшілік халық біліп жатады, деструктивті ағым деген уақытта, иә білеміз, оны естігенбіз, сақпыз, мейлінше жаңа интернетте сақ боламыз дегенде түсініп жатады. Бірақ өкінішке орай миссионерлік топ жаңа айтқандай деструктивті ағымдар да оларда қарап қалмайды, оларда дамып жатыр. Қазіргі таңда әлеуметтік желі деп айттық қой, қазіргі таңда мына біздің статистика бойынша осы байқағанымыз, мына тіпті сіз өзіңіздің парақшаға жаңа түрлі парақшалар кірмесеңіз, діни парақша кірмесеңізде таргет реклама дейтін нәрсе бар. Сіз егер де азын-аулақ дінге қызықсаңыз, немесе спортқа қызықсаңыз, сізге спорт тақырыбында түрлі материалдар келе бастайды. Мен подписка жасамасам да, тіркелмесем де не себепті келіп жатыр деген сияқты сауал қойып жатады. Сізге қараймыз, мүмкін діни бағыттағы қызығушылық танытсаңыз, сізге келе бастайды. Тіпті мына YouTube желісінде де тіпті байқап жатамыз, келіп жатқанын, болып жатады сондай жағдайлар.
Түсінікті. Яғни жат ағымдар да күнделікті жұмыс істеп жатыр, олар да әлеуметтік желіде өздерін дамытып жатыр. Тиісінше бізде қорғаныш құралдарын, амал тәсілдерді дамытып өсіруіміз тиіс. Не, әлбетте, біздер жаңа айтқанда бұғаттау жұмыстарын жасаған кезде, олар да қандай да бір, мысалы, біздің орталығымыздың өзі де, жаңа бұғаттау әлеуметтік желіде қауіпсіздік бағытында да жұмыс жасаймыз. Түрлі әлеуметтік желі парақшаларды зерделеу, солардың барлығында қандай да бір парақша жабылса, олар да алдағы уақытта басқа парақша ашуы, дамыту, яғни қарап қалмайды. Өзінің тыңдаушыларының артындағы оларды мейлінше информациясыз, ақпаратсыз қалдырмайды. Оларды дамып отырады. Түсінікті. Уақыт бөліп арнамызға сұхбат бергеніңіз үшін көп рахмет. Бізде қонақ болған қалалық дін мәселелері және қоғаммен байланыс жөніндегі орталықтың теологы Әділжан Ұзақбай. Ал дін және дәстүр хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.